Ну так согласен, нет? Согласен. Все, тогда свободен. Только у меня есть одно условие. Давайте мы не будем вмешивать в это детей, хорошо? Не понял. Просто они делают это от души и любят свое дело. И это будет как минимум, ну, некрасиво их вмешивать в эту аферу. Ох ты, какой справедливый ты стал у нас, а! Какой честный стал! А когда документики подписывал с этой красивой наивной улыбочкой, не был такой, да? Но они в этом не виноваты. Тут и что? А тебе-то какая разница? Тебе, эгоисту, какая разница? Тебе же пофиг! Нет, давайте, я не знаю. Ага, ну, ну это неправильно. Может, как басхаша щемец у нас рах. Так, в принципе, знаешь, мы тоже, в принципе, люди понимающие. Хорошо, есть один выход. Мы, в общем, идем в прокуратуру, в милицию, не знаю куда, и говорим, что такой-то человек похитил государственные деньги. Такой вариант пойдет? Подожди, в смысле похитил? Подожди, вы же в доле. Что? Вы что, меня хотите крайним сделать? Ага, как? Я же... Стоп, подожди, при чем здесь? Ага, подожди, с тобой же я разговариваю. Кто документы подписывал? Нет. Ты? Да. Все, вопрос исчерпан. Твоя подпись там была. И шаг. Спокойнее дыши. Спокойнее. По документам, еще раз повторяю, ты подписал, ты за все в ответе. Поэтому все решил. И слушай, ты мозги не парь. Или да, или нет, конкретно говори. Все, нам-то пофиг. Я тебе второй вариант сказал. Согласен? Спокойно, если да, соглашаешься, уезжаешь с своими бабками, не маленькими бабками, на эти свои эти Мальдивы. И все. Да? Да. Миром болып жатырмын да. Таң атпай не іздеп жүрсің? Шай, іштіне. Біреуді ойлап қиналып отырған сияқтысың ғой бір? Әлде сен сағызыңды таппай жүрсің ба? Білмеймін, өзімді бір түрлі сезініп тұрмын. Как будто бірдеңе жетіспей тұрған сияқты. Мүмкін саған сағыздардың дәрімен жетіспей тұрған шығар. Әлде Дүйсенбек пе? Білмеймін. Осы күнге дейін Дүйсенбектің қылықтарына жыным ұстайтын. Ал қазір ешкім мені мазаламайды. Ешкім тіпті шамадан тыс көңіл аудармайды. Ну, что-то тут не то. Наз, мен білем не болған. Сен Дүйсенбекке ғашық болып қалдың. Құмаш, біз Дүйсенбек екеміз как Белла Порч и Дүйсенбек. Мы вообще не пара. Саған осы орыс кемпірлер сақты мұсыға сырауғаны қалды. Неге? Енді жалғыз сұрамау үшін да, басқа неге? Өзіңнің карьераңды ойлайсың да, жүре бересің, басыңды қатырмай. Айтпақшы, сен бүгін не істейсің? Біз бүгін Досжан екеуіміз TikTok түсірейін дегенбіз. Енді жұппыз ғой. Жай сұрадың ба, не оқ қалды? Жай? Көмегін керек еді. Бірақ бәрібір анау келіп алады қазір. Кім анау? Дүйсенбек па? Иә да, басқа кім болушы еді? А онда мен шығып кетейін, екі ғашықтың ортасына тек есі кеткен ғана түседі. Кетші. Ақыры келдің ба, иә та кезін алы? Мен шашқа тағатынды ұмытып кетіппін. Сен ба? Тоқта, Наз. Сен мен Дүйсенбек деп ойлап қалдың ба? Кешірші. Олай ойлаған жоқпын. Успокойся, Маш. Бүгін не істейміз? Как обычно, TikTok түсіреміз.
Сен мен ештеңе сұрамайсың ба? Не сұрауым керек сен? Кешірім, например. Не үшін? Ну, екеуміз Франция жүрмей кеттік. Сосын сен мен ренжітім. Не айтып кеттің, Жанай? Арман, ты серьезно? Сонда екеуміздің арамыздағы сезім маған ғана керек пе? Не болды саған? Біз өз бәрін шешіп тастадық қой вроде. Ты серьезно? У меня такое ощущение, будто мен сенің артынан жүгіріп жүрген сияқтымын. Может, сен менің жолыма хотя бы бір қадам жасайсың? Жарай, сен тек ашыланбашы. Қалай ашыланбайсың? Сен мені шаршаттың. Жанай, кешірші мен. И все? Тағы не керек? Арман, или сен маған дұрыстап сөз саласың, или мен сенімен просто сөйлеспеймін. Жанай, шынымды айтсам, екеумізге дос болып қала берген дұрыс сияқты. Дос болып қалу? Ты что, издеваешься? Сен маған ұнайсың, Жанай. Мен сені жақсы көрем, мен сені сүйем. Енді жалғастыра бер. Бірақ осылай бір-бірін сүйетін жақсы достар болып қалайды. Арман, пожалуйста, хватит издеваться. А то знаешь, мен... А то не? Тағы да әкең ақырғаланы шақырасын ба? В смысле? При чем тут они? Ұмытасың. Жай. Значит, олар саған бірдеңе деді. Мені жамандады ма? Ештеңе деген жоқ олар ма? Или сені қорқытты ма? Жай, сен қатты уайымдайтындар ма? Ол. Теперь все понятно. Ладно, Арман, сен уайымдама, қорықпа. Мен бәрін өзім шешем. Мен қорықпаймын да олардан. Просто олар шақырмай қойсын дұрыс болады. И вообще оларға ештеңе айтпай қойшы. Жанел! Че, девушка? Тағы да құяйын ба? Құйыңызшы айналайын. Тағы да құяйын ба дейді ғой. Давай, давай я сам. Че? Может, тебе уже хватит? Слыши, эпа, думаешь, что я бухой, что ли? Нифига. Я только начал. Ты уже всю ночь здесь сидишь. И чё? А кто мне чё запретит, в натуре? Я трачу свои кровно заработанные деньги на лжи, на предательстве и на слезах детей. Ты чё, директор детского дома? Чё? Мать, бери выше. Я продюсер ТикТок-хауса. Чего? ТикТок-хаус. Ну, ТикТок — это такая еще модная тема, короче. Тебе не понять. Давай, накатим. Знаешь, время же уже 10 утра. А мне пофиг. Я буду здесь сидеть. Мне никто не указан. А мне нет. Продлевать будешь? А, ты про это. Сори, сори. Ща, ща. На. У меня, правда, больше нет. Но. Я, короче, бабки на Мальдивы коплю. Слушай, а поехали со мной? С тобой? Че, влюбился, что ли? Фу, а че? Не веришь, что ли? Хотя, знаешь, правильно делаешь, я та еще мразь. Серьезно? Я обманываю людей, подставляю детишек. Такой вот, такой мразь. Правильно тот козел говорит, я ищак. О, ищак я. Хочешь совет, да? Слушай, Не волнуйся, бесплатно. Бесплатно? Ну-ка, давай. Если совесть так сильно мучает, иди правду скажи. Легче станет, уж поверим. Как я бы сам не догадался, а? Антури, да? Можно же просто сказать и все. А еще, а ты это,
домой меня отвези по-братски. Сәлем, Дүйсенбек. Қалайсың? Қайда жүрсің? Екеумізге тикток түсіру керек қой. Нас, мен Досжан мен Машаға көмектесем деп шештім. Мен ше? Мен сен, енді екеуміздің бөлек жүргеніміз дұрыс шығар. Сен өзің қалаған тиктоктарын түсіресің. Мен де саған кедергі жасай бергенше, Досжанға монтаж жасап үйретем. Иә, дұрыс айтасың. Енді мен жалғыз болған дұрыс шығар. Егер де сен менің саған көмектескенімді қаласаң, мен саған көмектесуге дайын. Жарайды, мен кеттім. Иә, мен де Досжандарға барайын. Мені күтіп қалды. Сен де Досжандарға барасың. Жоқ, мен өз бірінен кеттім. Что делаешь? Чай? Ештеңе? Уақытың бар ма? Тоу, Жанель, не болды? Айта берші. Сен мен бір кісілер сөйлесейін деген. Не жайында? Ну, сейчас увидишь. Кіріңдер! Ну, все. Армаш, ты их не обижай, хорошо? Жанель! Гармашка. Сен Жанелді ренжітіп жүр дейді ол. Жоқ, мен іштеңе істеген жоқпын. Онда неге жүрмейсің? Енді өздерің жолама дедіңдер ғой. Мен саған оны ренжітпей деп айт. Түсіндім. Не түсіндің? Кен Жанелді ренжітпей. Бізді тағы да сен үшін Жанел шақыратын болса, жаның шығарам. Түсіндің ба? Жақсы. Мен шатасып кетті, не істеуім керек? Жанел, мен жүрейін ба, жүрмейін ба? Жанел, не қалайды, соны жасайсың. Ауыл не қалайды, айтқан жоқ па сендерге? Қасында бол, сүй оны. Қуана-қуана ба, жігіттер басынан солай болып жатыр еді. Арман, қалайтсың болды? Сенің қуануың не мисәтіл? Жанел қуану керек. Аха? Аха. Аха. Ну что, кешім сұрадыңдар ма? Аха. Арман? Иә, жаным сұрады. Мен кешірдім оларды. Бірақ кете берсінші енді. Боссыңдар. Жаным. Мен екеуінде арамызға түспесін біздің. Ал то екеуінде жаңын шығарам. Хорошо. Звезды тиктока, щеглы! Быстро сюда спустились, Сюда! Малолетки! О! Мои тиктокеры! А чё нас тренировали жога? Чё вылупились, Сели! Ой, простите, вы сейчас звезды! Прошу к столу! Олег Агай, что с вами? Ты что, слепая, что ли? Олег Агай Мас села за стол. Быстро! Каждый! Олег Агай, может, юхта валса, джургиш? Может, все юхтайся, Тупой! Олег Агай, трынг за стрелой. Тик-ток-то хит-плас. Все, давай, давай, Нил. И давай узим стоим, да? Давай, ты кишите. Че, не смешно? А? Че, кто ты без своего телефона? Хуасыз ба, но 300 мун тұрады о. Атаңнан әлі төлеп атыр осыны. Атаңнан? Сен
Мы слышали, как ты с ними разговариваешь? Пранкер, кутин, кыр. Маша, битым, каша. Арман, генбон. Дюсенбек, ау, где? Ау. Хлам, бев. Короче, Алигага, идите спать с массу. Кто-кто? Армаха. Маса дам турал бермейт. Уйткені не? Уйткені сен алғаштың баласы. Аузың жапши! Ооо! Давай-давай-давай! Туылесеміз ба? Че? А? А? Че? Че? Подраться хочешь, да? Чего? Я вас всех тут поднял! Направил! На путь! А? Вы сейчас хотите поднять? Давай! Алигага! Тут мы! Алигага, пожалуйста, демал валом щухта, если нас денешься! Сел! Сел! Мен! Мас и меспан! Это вы! Лохи! Щеглы тупые! Я вас все это время на... Тут же девочки! Обманывал, а вы велись, ну что вы тупые, Маша, тупые. А я, вы что, думаете, что молодежный фонд о вас думает? Вы думаете, что я о вас думаю, переживаю? Ни хера подобного. Всем на вас начихать, тупые вы щеглы. Все думают только о своих карманах и о деньгах. Да, все лгут. Я достал вас из грязи таких х**ченных тиктокеров, таких мрази. Но я забыл самое главное. Что говно в воде не тонет, а вы говно. Да, добро пожаловать в взрослую жизнь. Тут одна сплошная ложь. Ложь! Но я знаю, где нету лжи. На Мальдивах. И я скоро там буду. Кстати, мои звезды ТикТока на ваши бабки. Так что давайте, делайте, что хотите. Мне теперь так посрать на все это дерьмо. Тупые щеглы. И, короче, блиндеринг сингер. Кеттім. Можно я с тобой? Неге? Иди барсам, папа бліп қояд. И что? Аликаған өлтіреді ғой. Өлтірсе өлтіре берсін. Ну? Жарай, жарай. Сен не істейсің, Дүйсенбек? Мал да болса ағам ғой мен. И то басқа баратын жерім де жоқ. Жарай. Thank you.
Басым. Е? Не осы мұнда? Алик аға, сіз бізге өтірік айттыңыз ба? Сіз бізді алдатыңыз ба? Мен не понял, сен не маған наезжать етіп отырсың ба қазір? Е? Не болыпты? Біз сіз үшін ешкім емеспіз ғой. Так же, как и я вам. Мен де сіз үшін ешкім емес шығам. Кім? Түсінбек. Қойшы, драматизируй етпеші сені. Сен менің дәлін родственнигімсің ғой. Мына үй болмаса, сен біз кездеспеуші едік вообще. Әкем сізді бекер сыйлаған екен. Сенің әкең мені тек қана пайдасы үшін сыйлап жүрген. Білесің бе, менің пайдам болмаса, қазір туысқанда да керек емессің сен қазір. Пайдаң тимесе. Өмір сондай не істейсің? Бар жүр, пиво күні. Барда өзің ал түсіндің ба? Мен сен інің емеспін мен. Отыры. Ты че? Шығу? А? Тіл шығайын деп тұр ес аған. Інім болмасаң, көзімді құрттым. Тетем, ертен кезем. Сенің қандай адам екеніңді барлық ауылға әкеме де айтам. Ойбай, әкеммен құрттымай құш мен, жүрек құрттымай құш. Бар, ауылға бар, ауылда тұр. Ауылда шіреп, маған бағып жүресің. Ты для города не предназначен. Әй, Арман, Досан, пиво. Барлығы кетіп қалған кім шақырып отырсың? Крысы бежали с корабля деген осы. Алик аға, это ты крыса. Ты че ищи гол, э? Крыса, да? Қызым, бұл тез тұра ғой тамағыңды іш. Маған жұмысқа кету керек. Жоқ, рахмет, мам. Ешкім келіп тұрған жоқ. Қызым, саған не болған? Жылап жатсың ба? Ештеңе, мам. Жылап жатқан жоқпын, қойшы болды. Наз, біреу ренжітсе айт. Біз әкең екеуміз қандай жағдай болмасын, сені қолдаймыз. Не болғанын айтпасам, мен бәрін әкеңе айтып берем. Мам, біздің хаус жабылды. Соған бола жылап жатырсың? Жабылмаса одан ар. Басқасын ашып аласың бар ғой. Ты не понимаешь, мам. Это самое лучшее, что было в моей жизни. Мен де мектеп бітірген кезде дәл осылай ойланған. Болды жылама. Әлі ондай хаустың талайын кездестіресің. Хаус сізге жігіт емес қой, талайын кездестіретін. Енді не үшін жабылды? Әлде сені шығарып жіберді ме? Біз өзіміз кетіп қалды. Кетіп қалсаңдар, қайтып бара салыңдар. Жоқ, мам. Енді хаус ешқашан құрылмайды. Балам, бүгін демалыс па сендерде? Не, анаң үшеуміз отырып кино көрейік. Жарай. Қандай кино көресің? Өзің таңда? Мам, бәрібір. Так, онда былай жасай. Бетейік, паркке барайық, серуендеп қайтайық. Е. Балам, сен дым жемедің ғой. Ауырып тұрған жоқсың ба? Е, болды. Екі жақтан маған сөйлей бермеңдерші. Мен ештеңе сен біліп тұрған жоқ. Маған тыныштық керек, болды. Қойындаршы. Балам, сен телефонды айымдап жүрсің ба? Телефон новый алып береміз ғой. Жоқ, рахмет. Маған ештеңе керек емес. Қатты сөйлеп қойсам, кешірім сұраймын. Мен өз бөлмеме кеттім.
Естідің ба? Ол бізден ең бірінші рет кешірім сұрады. Қызым, жүр кетіп базарға барып қайтайық. Анашым, үйде қалай беренші? Жүр деймін. Егер қазір мен барсан, мен саған Бақсыз Жамал кітабын алып берем. Одан сайын барғым келмей қалды. Я вам не помешаю, молодежь? Жоқ, отыра беріңіз. Әкесінде жұмыс жоқ па? Маған бүгін демалыс. Сендер не қосындар? Қашаннан бері сендерді Алик ағайларың үйліге жіберетін болған? Ол бізге ештеңе бұйырамайды енді. Өй, не боп қолды? Ештеңе болған жоқ. Просто... біз енді ол хауста емес біз. Әй, жасысыңдар қой. Сәл көтеріліп кетіпедіңдер. Бөліне бастадыңдар. Қазақ айтады, бөлінгенді бөрі жейді деп. Олай кетіп қалғандарың дұрыс болмады. Ешкім бөлінген жоқ екен. Ол өзі ғой бәрін құртқан. Қой, ол ондай жігіт емес еді ғой. Все ошибаются. Не? Сіз білмейсіз ғой екен оны. Нағыз сұмырай 200-ді. Балам, қой, ол айтпас бұрын адамды анық қанығына жетіп алу керек. Егер ол 200-ді болатын болса, маған неменеге көмектесті? Саған көмектесті? Қашан? Демек, сендерге ештен айтпаған ғой. Міне, нағыз ер азамат. Мен не, өздігімнен өзім арақты қойып кетті болесіндер ма? Вета мне помог ваш дядя Алик. Осыдан біраз күн бұрын үйге сендердің Алик ағайларын келіп кеткен болатын. Жасты болса ол менің көзімді ашты, біраз нәрсе түсіндірді. Арман, шынымды айтсам, ол сені менен де артық уайымдап, жақсы көретін сол кезде көзім жетті. Жалғыз сен емес, барлығыңды. Сендер өздеріңе одан артық жанашыр адам таппайсыңдар. Адамды оңбаған деп айтпас бұрын, алдымен оған көмектесіп көру керек. Неге ертерек айтпадың бұның барын әке? Білмеймін. Сен сұрамағаннан кейін шығар. Әке. Жаңа кеттік. Үй. Қайда кеттіңдер? Рахмет саған әке. Не переживайте, все ради вас. Эй, а куда вы меня тащите? А че, синдер, кми синдермани? Езгин, бежи, алхаш. Буду! Эй! Мынау не істеп жүр, менің үйімде. Біз оны шақырған. Сендер не істеп жүрсіңдер? Алик аға, мы хотим вам помочь. Ой, для начала себе помоги, пожалуйста. Мына сорпан бетіне шашып жіберсек, тезірек есін жинайтын шығар. Мына сорпаны өзің іш айналайын. Я откуда знаю, может, ішінде у салып қойған шығарсың. Сен маған тірідей керексің. Қойшы. Алик аға, сорпаның ішіңіз. Вам станет лучше. Ты откуда знаешь оның бәрін? Да, кинодан көрген. Кинодан көрген, ойбай. Алибек, егер саған менің көмегім керек болса, бар білгеніңді айтып беруіңді сұраймын. А в чем твоя выгода? Мен бұл фонд таңдап жүргеніме көп болды. Енді оларды ұстайтын мүмкіндікті жіберіп алғым келмейді. Жәрет, бар білгенімді айтып берем. В общем, былай. Thank you.
мен бұл фондтың арты таза емес екенін білгем. Енді мен сізге бар білгенімді айттым. Болды ма? Болған жоқ. Чүй шынады. Енді бізден кешірім сұра. Шын ба? Шынымен, сіз бізден кешірім сұраңыз. Кешіндер ме? Менің кешіндерім не болтым шоу? Берем болған сұндар ма айттым ғой екі рет. Құрметті Лавхаус мүшелері, баршаңыздан кешірім сұрайым. Все? Пойдет? Нет, так не пойдет. В смысле?